қайырлы күн достар сіздермен бірге гүлмира жұбанышбай бүгін мен сіздермен сапалы мақаланың 15 бес ережесімен бөлісетін боламын мақала жазғанда неге мән беру керек мақаланың құрылымы қандай болу керек осы сұрақтарға баса назар аударсы. мақала құрылымы кіріспе негізгі бөлім қортынды бөлімдерінен тұрады сонымен қоса мақала үшін тақырыптың болуы міндетті сапалы мақала жазудың 15 бес ережесі бірінші дұрыс тақырып екінші қызықты кіріспе үшінші тақырыптан ауытқымау керек тақырып қызықты анық және ақпараттық болу керек төртінші оқырманды мақаланың ең басында толық мәнін ашпай қызықтырған жөн мақаланың басында негізгі мәнін жеткізе отырып осы арқылы қызығушылықты тудыру бесінші мақаланы күрделі және көлемді етемін деп тақырыптан ауытқымаңыз тақырыпқа сай емес басқа мәселелерді қозғамаңыз алтыншы негізгі қағидаларды ұстанған жөн қысқалық сауаттылық жетінші қарапайым сөйлемдермен жазған жөн кейбір кездері техникалық мазмұндағы ғылыми мақалалар болуы мүмкін сол кездері әрине күрделі сөздер қолданылады сегізінші мәтінді азат жолдарға бөлген жөн оқуға ыңғайлы болу үшін бір азат жолда бес он сөйлемнен жазыңыз тоғызыншы жоспар бойынша жұмыс істеңіз оныншы қарапайым сөз тіркестерді және жаргондарды қолданбаңыз сұрақты қарастырғанда жүйені қолданған жөн осы ретте жоспар көмек болады он бірінші дәлелдеуіңіз және нақты деректерді келтіруіңіз керек жалпылық пен белгісіздіктен аулақ болыңыз егер мақсатты аудитория мен мақаланың стилі талап етпесе он екінші дұрыс сөз және стил тафтологиядан қайталаудан плеоназмадан және тағы да басқа сөйлеу кезіндегі қателіктерден бас тартқан жөн он үшінші мәні соңына дейін түсініксіз сөздерді қолданбаңыз не не болмаса немесе сияқты жалғаулық шылауларды сөйлемнің басында көп қолданбаңыз он төртінші артық тыныс белгілерін қоймаңыз бұл сіздің сөздік қорыңыздың аз екендігін көрсетеді 15. ші мәтінді аяқтағаннан барлығын тексеріп бүкіл қате кеткен жерлерді түзетіп алыңыз соңына дәлелі жоқ пікірлерді жазбаңыз